Ж әріпінің бас әріпі. Үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламыңды қой. Солдан оңға қарай доға сызықты үлкен жол ортасынан айналдырып, төмен тартамыз да, жазу жолының төменгі сызығына тигізе, доға сызықты сәл көтереміз. Жазу жолының жоғарғы сызығының доға сызықпен қиылысқан тұсына қаламыңды қойып, оңға қарай үлкен жол ортасына дейін көлбеу сызық түсіреміз де, бұрыш жасай отырып, сызықты түк төмен жазу жолының төменгі сызығына дейін жалғастырып, оңға қарай бұрыштап, көлбеу сызықты жазу жолының үстіңгі сызығына дейін көтереміз. Бастапқы нүктенің тұсынан екінші доға сызықты оңнан солға қарай жүргіземіз. Ж әріпінің кіші әріпі. Жазу жолының ортасынан жоғары қаламыңды қой. Солдан оңға қарай жоғарғы сызыққа тигізе, доға сыза отырып, төмен тартамыз. Сызықты астыңғы сызыққа тигізе, солға қарай иеміз. Доға сызықтың ортасына қаламыңды қойып, жоғары сызыққа дейін көлбеу сызық жүргіземіз. Сызықты төмен астыңғы сызыққа жеткіземіз де, оңға қарай бұрыштап, көлбеу сызықты жазу жолының ортасына дейін көтереміз. Енді осы сызыққа қосылатындай етіп, солдан оңға қарай жолды толтыра тағы да доға сызық сызамыз.